Халық ақыны, екінші дүниежүзілік соғыс ардагері Көкен Шәкеевті еске алуға арналған 9-құмалақтан мектеп аралық турнир өтті. Оған 6 және 10 жас аралығындағы ұл-қыздар қатысты. Спорттық бәсекеде 10-ға жуық команда бақ сынады. Дәстүрге айналған сайыстың ашылу салтанаты Көкен Шәкеевтің естеліктерімен басталды. Қатысушылар оның өмір баяны мен қызметі туралы бейне сюжет тамашалады. Ақынды еске алуға арналған алғашқы шарыс 2000 жылы өткізілген. Бүгін 21-ші сайыс болып атыр. Біздің отбасымыздан мұнда бір алғыс айтамын. Балаларға тілейтінім тек қана сәттілік тілеймін. Ең мықты, ең зерек бала бүгін жеңіске жетсін. Ұлттық спортта 75 оқушы бақ сынады. 9-құмалақ айналма және швейцар жүйесі бойынша өткізілді. Өткен жылы аталмыш шарыстан жүлделі орын алған Сардар Ахметов бұл ойынды бірнеше жыл бұрын меңгергенін айтады. 7 жасымда мені 9-құмалаққа әкем үйретті. Және сосын мен Амангелді Дәжікенович 9-құмалақты ұшқанда мен оған бірдім. Енді жол бар. Осы жарысқа мен соңғы ай дайындалдым. Дәстүрлі 9-құмалақ жарысы бүгін 21-ші мәрте өткізілуде. Осы жылдары көптеген балалар қатысты, 2000-нан астам оқушылар қатысты, көптеген қалалық, облыстық, республикалық сайыстардың жеңімпаздары дайындалды, спорт шеберлері дайындалды. Жалпы 9-құмалақ осы соңғы жылдары аяқ алысы өте жақсы. Мектеп барлығына кіріп, енгізіліп жатыр. Мектеп лигасы деген жарыстар кеңінен өткізіліп жатыр. Содан кейін мектептердің арасында мектептік олимпиада өтеді деп жатыр. Ұлттық ойын балалардың жас ерекшеліктеріне қарай өткізілді. Спортшылар тартысты ойын көрсетті. Турнир қорытындысы бойынша жүлделі орын алған қатысушыларға Шәкеевтер отбасы атынан спорт жабдықтары мен өзге де сый-сияпаттар табысталды. Сондай-ақ Көкен Шәкеевтің кітаптары тарту етілді. Аида Хамитова, Алишер Шакубаев, Көкше ақпарат.